Қымбатты телекөрермендер, Таң Шолпан бағдарламасы тікелей эфирдегі жұмысын жалғастырады. Бүгін біз түрлі тақырыпта сұхбат құрып жатырмыз. Ендігі тақырып кәсіп тақырыбы, нақтырақ айтсақ жастардың кәсіпке бейімділігі. Бүгін бізде қонақта кәсіпкер жыл меценаты Жанболат Бекмұсаев. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Қош келдіңіз. Рахмет. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, керемет. Енді Таң Шолпан үшін арнайы таң атпай ұшып келгеніңіз үшін көп-көп рахмет. Рахмет. Біз үшін үлкен қуаныш. Жанболат ағаны әрдайым сұхбаттан көрсек те, жүзіңізде күлкі келіп тұр. Жүзі жылдан түңілме дейді қазақ. Рахмет. Осындай көңіл күйде жүруіңізге не себеп? Енді өмір ғой. Өмір. Қайдан аласыз? Қазір мысалы үшін Қазақстанда отанда өмір сүріп атқасын біздің ел кең керемет жақсы ғой. Жағдайымыз да жақсы. Содан кейін шығар көңіліміз көтеріліп жүр. Өте орындаған. Күні кеше елбасы жастармен кездесіп, биылғы жылды жастар жылын ашық деп жариялады. Яғни биыл жастарға берілетін мүмкіндіктер өте орасан зор. Бұған дейін де жастарды қолдап келген мемлекет биылғы жылға аса үлкен мән беріп отыр. Қазіргі уақытта жастардың қабілетін меценат ретінде, кәсіпкер ретінде табыс тауып жүрген азамат ретінде қалай бағалайсыз жастардың қабілетін? Енді тура бүгінгі кезде қазір кешегі елбасымыздың енді Нұрсұлтан ағамыз айтып отыр ғой, былай қарасаңыз, біздің Қазақстанда жастар жақсы өркендеп келе жатыр, жақсы өсіп келе жатыр. Сосын мына жалпы халықтың арасында енді жиі жүргеннен кейін ғой, біздің жастар сауатты болып келе жатыр. Баяғыдай емес, менің жас кезімдегідей емес, қазіргі жастар бөлек. Себебі бізде қазіргі жастар мына көбісі білім қуалап келе жатқандар да бар, ішінде ғылым қуалап келе жатқандар да бар. Оның үстіне көбісі мына деңгейді бизнеске қойып келе жатыр. Жастардың негізі бизнесте көтерілгені бұл біздің келешек халықтың көтерілетіні. Себебі әлем дүние жүзі ол бизнес жүргізеді. Бірақ бизнестің қай саласында болсын оны дұрыстап жүргізу керек қой. Бірақ біздің Қазақстанның жастары менің өз көңілім тоятын сол сауатты әдемі жүргізіп келе жатыр. Соны кешегенде елбасымыздан кейін осындай қазіргі шарадан кейін мен ойлаймын, біздің жастар әлі керемет деңгейде болады. Әлі биік деңгейде болады. Бір жақсы бір жағынан көрсететін кездер келешекте. Әумин, айтқаныңыз келсін. Енді өте жақсы үлгілердің бірі жастар үшін өзіңізсіз. Себебі кәсіпкерлікпен қаншама жыл айналысып келе жатырсыз. Жыл меценаты атағы сізге бұйырғаны бекер емес. Сіз қаншама жыл бойы ата-анасыз қалған балаларға көмек көрсетіп, зейнеткерлерге көмек көрсетіп, тіпті өнер саласына да өз демеуіңізді беріп келе жатқаныңызға біраз жыл болды. Биыл тағы да жыл меценаты атағы өзіңізге бұйырды. Жалпы қандай сезімдесіз? Негізі жақсы жақсылығын өзі айтпайды дейді. Сол үшін біз айтып отырмыз. Бүгін өзіңіздей азаматтарды көпшілік таныса екен деген ниет қой. Рахмет. Енді жыл меценаты деген енді былай қарасаңыз, ол енді жақсы ғой. Ер адамға, Қазақстан азаматына, отаныңызда жүргеннен кейін, өзіміздің отбасымызда жүргеннен кейін, ол әр азаматтың осындай неге жеткенін өз басым үшін қалаймын. Себебі меценат болайын деп прямо енді маған меценат үшін деп жаңа бір сондай жетім балалар үйін жағалап болмаса бір әлгі қайырымдылық қорында кірген жоқпын. Негізі басында өзі о бастан келгенде бұл менің әкемнің тәрбиесі еді. Сондай бала кезімізден солай мына жетім көрсең әлгі жебей жүр деп сол кісінің тәрбиесімен кейін Батырбек Мұсаев деген Алматыда үлкен ағам тұрады. Сол кісі мысалы үшін Алматыға келгенімде алғашқы жылдары сондай сол кісінің көп тәрбиесінен өткен нәрсе. Бұл енді менің айналып келгенде енді көргендігім шығар. Сосын біріншіден, екіншіден енді әр нәрседе сондай ғой, мысалы үшін шетелге жиі шығамын мен. Шетелде осы бизнесті жүргізу үшін, бизнесті дөңгелетіп әкету үшін мен мысалы үшін Америка Құрама Штатына шейін барып апталап жатып оқыған арамын. Мынау Европада, Германияда мен жиі-жиі барып осыны білімді жеткізейін деп оқыдым. Сонда қай жерде болса да ең бірінші кәсіпкерге, бизнесменге айтатыны әлгі өзіңнің құлқыңды ғана емес, өзгенің де құлқын ойлау деген сөзді қай жерде болса да айтады. Жалғыз біздің қазақ емес, бар жерде де. Сонда кейде ойлаймын, Алла тағала мүмкін мен арқылы беріп жатқан шығар оларға да. Соны ұмытып кетпейін деп жиі есімде жүреді. Сонан кейін сол. Өте орынды аға. Енді кәсіпкерлік жастарды қазіргі кәсіпкерлікке шақырып жатырсыз. Яғни елде кәсіпкерлер көбейсе, елдің хал ахуалы экономикалық деңгей көтеріледі деп отырсыз. Жалпы кәсіпкер боламын деген жастардың бойында негізгі ерекше қасиеттер не болу керек аға?
Енді кәсіпке кіру үшін ол енді біз бизнес дейміз ғой, бұлай қарасам, бизнеске кіру үшін адамға екі нәрсе керек. Бірінші, адамға аздап мінез керек. Мынау әр нәрсеге жеңіліп қала беретін болса, әр нәрсеге сүрініп қала беретін болса, көніп қала беретін болса, әлгі кейде айтамыз ғой, мынау сынақ қой деп. Мысалы үшін сәл нәрсеге жаңағы жылай берген адамға ештеңе бермейді ғой, дұрыс па? Адамға аз да болса да бір мінез керек, кішкене шыдамшылық керек, жаңағы құлап бара жатқан жерде әрі қарай құлайсамай түрегеп кету керек дегендей, бұл шыдамшылықтың арқасында бұл үлкен бизнес болады адамда. Екінші, мына білім керек. Бұл кейде мысалы үшін жай ғана мына бизнес болғандықта қай көлемде жасайсыз сол бизнесті, дұрыс па? Ол сауатты адамдардың қолынан, сауаттының қолынан ғана келеді. Сіз білім іздегендердің ғана. Мысалы үшін жай ғана магазиншіге барайықшы. Магазинге баратын болсақ, сол магазинде жай сатушы қыз тұр. Дұрыс па? Сол қыздың өзіне де аздап білім керек, что магазиндегі затты сату үшін. Дұрыс сату үшін. Мысалы үшін барған кезде, иә, кірген кезде сауатты қыздар, мына бизнеске бейімделген қыздар, сатушы қыздар, әдемі күліп қарап тұрып, жа келген клиентті әдемі қарсы алып, әдемі шығарып салады. А кейбір кездерде байқайсыз ба, кейбір магазиндерге барсаңыздар, табағынан қар жауып, кәдімгі осы бетін ашпай тұратын, сонда өзінің түрінен өзі көрсетіп тұрады да, мен айлыққа ғана жұмыс істеп тұрмын дегендей. Міне көрдіңіз бе, адамның осы жерден де сондай жастар келешекте мына сәл білім жинаса, кішкене оқыса дейсің да, енді оқыған адамға әйтеуір сауатты адамға енді ол жақсы ғой, шыдамшылық негізі керегі. Ең негізгі керегі расымен жастарға білім, одан кейін мінез, мінездің артында шыдамдылық жатыр ғой. Таңғы уақытыңызды бөліп бізге келгеніңізге ерекше алғыс білдіреміз. Рахмет. Өзіңіздей елімізде жомарт азаматтар көбейсін. Расымен де жетім көрсең жебей жерде бекер айтпаған, қайырымдылықтың қайыры бар. Әрбір тұста расымен де сұхбат барысында барлығын түгел айтып отырмыз, мүмкіндігінше отбасыңыз аман болсын, әулетіңіз аман болсын. Көп рахмет. Я қымбатты көрермен, естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямызда қонақта кәсіпкер жыл меценаты Жанболат Бекмұсаев ағамыз. Біз дәл қазір қымбатты телекөрермендер үйде гүл өсіру туралы арнайы әзірленген бейнекөрініске кезек береміз. Бізбен бірге болыңыздар.